Жайылымдық жер ауылдағы мал ұстайтын ағайынның жанды жеріне айналғалы қашан? Себебі бүгінде ауылдық жерлерде мал бағатын жайылым жетіспейді деген мәселе күн тәртібінде тұр. Мәселен, Жамбыл ауданы әкімінің тапсырмасымен арнайы құрылған жұмыс тобы ауданда 99300 гектар жайылым жердің жетіспеушілігін анықтаған. Тілші толықтырады. Ауыл шаруашылығындағы жердің жай күйін зерделеу үшін құрылған жұмыс тобы жайылымдық жерлердің жетіспеушілігін анықтаған. Ауданда тіркелген шартты мал басына шаққанда жайылымдық жерлерге деген қажеттілік 99300 гектар көлемінде. Бүгінде ауданда 4 өндірістік кооператив, 3189 шаруа қожалықтары бар. Жамбыл ауданындағы жалпы аумағы 430954 гектар болса, соның ішінде жайылымдық жердің көлемі 279501 гектарды құрайды. Осы жайылым жерлерде пайдалану зерделеу мақсатында аудан көлемінде аудан әкімінің өкімімен жұмыс тобы құрылған болатын. Осы жұмыс тобы жүргізген зерделеу жұмыстарының нәтижесінде біз аудан бойынша 99300 гектарын көлемінде жайылым жетіспеушілігін анықтаған болатынбыз. Жауапты маман осы жайлы мәселесін шешу үшін бір қатар жұмыстар атқарылып, шаралар қабылданғанын тілге тиек етті. 384 шаруа қожалығы жалпы аумағы 44789 гектар жайылым жерді пайдаланбағаны анықталып, иелеріне ескерту жасалған. Осы жетіспейтін жайылым жерді мәселесін шешу мақсатында біз бір қатар шаралар қабылдадық. Айтатын болсақ, birinci кезекте біз аудандағы барлық 17 ауылдық округ бойынша жайылым жерлердің пайдалануын зерделеп шықтық. Соның нәтижесінде бізде 384 шаруа қожалығы көлемі 44789 гектар жайылым жерді пайдаланбай жатқаны анықталған болатын. Шаруашылық басшыларына Қазақстан Республикасы Жер кодексінің 92 және 94-ші баптарының талаптарын көрсете отырып, жайылымдық жерлерін пайдалану қажеттігі туралы ескерту хабарламалар таратылған. Ескерту хабарламалары түсіндіру жұмыстары нәтижесінде пайдаланбай жатқан жайылым жердің көлемі 18554 гектарға қысқарып, 26235 гектарды құраған. Айгүл Пралиева, Нұрсұлтан Орынбасар, Ернар Сатыбалды, 77 News.